Елбасы биылғы жолдауында Қазақстан халқының алдына үлкен мақсат қойды. Ол 2050 жылға дейін әлемдегі ең дамыған 30 елдің қатарына кіру міндеті. Мамандардың айтуынша, бізде химия саласын дамытуға мүмкіндік бол. Әлемде химия өнеркәсібіне арқа сүйіп дамуға тиісті екі мемлекет болса, соның бірі біздің Қазақстан. Олай дейтініміз, еліміз қазба байлықтар мен шикізат қорына бай. Ерлан Сүлеймен Евразия ұлттық университетінің қолданбалы химия институтының директор қызметін атқарады. Екі жылдан бері студенттермен ғылымға бейімі бар оқушылардың басын қосып ғылыми жобаларына жетекшілік етеді. Оның шәкірттері химия биология салалары бойынша халықаралық жарыстардың жеңімпаздары. Олардың химия саласындағы жетістіктері еліміздің алдын қатарлы 30 елдің қатарына қосылуына өз септігін тигізеді деген сенімде. Көпүш таблет ол негізінде химиялық реакция, ол лимон қышқылы ас содасымен әрекеттесе, сонда CO2 газ пайда болады. Негізгі зат ол қабынуға қарсы ішінде экстракты бар. Түймедақтың және қырмызы гүлін. Календула және ромашка орысша айтқанда. Тағы да оқушылар маған С дәрумені қосты. Сонда ол қабынуға қарсы қолынуға болады деп айтуға болады. Қолданбалы химия институтында студенттер мен оқушылар өз жобаларын жан-жақты зерттеп тәжірибеден өткізеді. Гүлсана Сейсенғалиева Евразия ұлттық университетінің 4-ші курс студенті. Чернеев Жусанның химиялық зерттелуі тақырыбында дипломдық жұмысын жазып жатыр. Бос уақытымды осы зертханада өткіземін дейді жас ғалым. Мен осы лабораторияда жаңағы эфир майын бөліп алдым, онымен қатар оны әртүрлі белсенділіктерге зерттедім. Тетауытты белсенділік, антирадикалға қарсы белсенділік. Және қазіргі кезде біз Америкаға басқа да антилишманиозный және тағы басқа белсенділіктерді анықтауға жібердік. Енді қазір мен Өскемен қаласында жаңа ИК-спектр және ЯМР түсіруге осы зерттелмеген затымды жібердім. Енді жаңа нәтижелерін күтіп отырмын. Содан кейін кристаллографиясын түсіруге Бельгияға жібереміз. Бұл кардон қағаз сияқты ұқсас болып келеді. Және біз бұдан күнделікті машинада қолданылатын ароматизатор жасадық. Өсімдіктерден алынған эфир майынан тұмауға, аллергия ауруларына қарсы дәрі-дәрмектер жасауға болады. Сондай-ақ ол майлар ароматерапияда да қолданылады. Жандос Жұмабек, Ерзат Зайтқан, Астана.